Мегаполисте есірткі қоюшылар ұсталды. Қайтпас бір ықшам ауданы тұрғындарының өтініштері бойынша арнайы рейдтік іс-шара жүргізілген. Жұмыс барысында Volkswagen мінген екі жас жігіт полицейлердің күдігіне ілінген. Тәртіп сақшыларын байқаған жігіттер артқа шегініп қашуға әрекеттеніп, құрылысы аяқталмаған үйдің ауласына кіріп кеткен. Полиция қызметкерлерді жол жауып тастаса да, көлік қозғалысын тоқтатпай, жеке учаскені қоршап тұрған қоршауға соғылған. Тергеушілер көліктің ішінен тексеруге құрамында ақ ұнтақ тәрізді заты бар 30-ға жоқ орама тапқан. Сараптама қорытындысы оның салмағы 30 граммға жоқ синтетикалық есірткі екені анықталған. Есірткінің заңсыз айналымына байланысты қылмыс жасағаны үшін күдіктілерді 10 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруы мүмкін.